Нұрсұлтан Назарбаев 2014 жылғы Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты Қазақстан халқына жолдауында тұңғыш рет мәңгілік ел деп аталатын отандық тарихтағы мүлдем жаңа тұжырымдаманы баяндап негіздеді. Үшінші негіз бұл зайырлы мемлекет және жоғары руханият. Зайырлы толерантты мемлекеттің негізі жоғары рухани құндылықтары бар қоғам. Бүгінде Қазақстан Республикасы 40-тан астам конфессия мен деноминация өкілдері, сондай-ақ 130 ұлт пен этникалық топ өкілдері бейбітшілік пен келісімде өмір сүре алатындығының айқын мысалы. Тәуелсіздіктің 30 жылы ішінде Қазақстан Республикасы әлемдік қоғамдастық мойындаған дін аралық және конфессия аралық сұхбат пен келісімді табысты ілгерілетуде бірегей тәжірибесі бар егемен мемлекет ретінде қалыптасты. Ел конституциясына сәйкес, тілі мен дінге деген көзқарасына қарамастан, барлық азаматтардың заң алдындағы теңдігі және әркімнің жеке нанымына құрметпен қарау қағидаттарында мемлекеттік конфессиялық қатынастардың зайырлы моделі қалыптасты. 1992 жылы Қазақстанда діни сенім бостандығы және діни бірлестіктер туралы заң қабылданды. Үшінші бапта былай делінген: Қазақстан Республикасының азаматтары жеке дара да басқалармен бірге де кез келген дінді еркін ұстануға құқылы. 18 қазанда Қазақстанда рухани келісім күні атап өтіледі. Бұл дәстүр 1992 жылдан басталды. Шешім Алматыда өткен бірінші дүниежүзілік рухани келісім конгрессінде қабылданды. 2001 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Астанадағы рухани көшбасшылар форумын шақыру туралы бастама көтерді. 2003 жылдан бастап Қазақстанда 3 жылда бір рет әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтеді. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съездері бұл тек рухани көшбасшылардың ғана емес, көптеген діндар адамдардың үн қатысу алаңы. Съездер аясында әртүрлі діндер мен конфессиялардың өкілдері арасында байланыс орнатылып нығайтылды. Бұл сенім мен өзара құрметтің өсуіне ықпал етті. Съездердің ұсынылған бастамалары шын мәнінде жүзеге асырылады және әлемде дінге төзімділік қағидаттарын ілгерілету үшін қызмет етеді. 2006 жылдан бастап Астанада пирамида түріндегі бірегей сәулет құрылысы бейбітшілік және келісім сарайы жұмыс істей бастады. Оның залдарында 3 съезд өткізілді және өз қызметін съездің арқасында пайда болған мәдениеттер мен діндердің халықаралық орталығы жүзеге асырады. Біздің елде мемлекеттіліктің ғасырлар бойғы дәстүрлері бар. Онда мемлекеттің зайырлы сипаты әрқашан руханиятпен үйлеседі. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстан барлық мұсылмандарға, православтарға, католиктерге, протестанттарға, иудейлерге діни сенімнің толық еркіндігін қамтамасыз етті.